Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge ne nerseler buyurup etti? Sanasak namaz, oraza, kazılıkka kelu, şama kelgenşe nemese jaksılıktın türleri köp koy. Onun en kişkentayı жолдагы жаткан кедерги тасты алып тастаудын өзү үлкен жаксылык болуп эсептелет. Онун өзүнө Алла Таала өзү вада эткен савап сыйлыгынан иншааллах насип этет. Сол сыяктуу осы амалдарды орундаган адам албетте жаннатты калаган адам дейт. Ал бул амалдарды тарк эткен адам жаннатты каламоочу адам дейт. İnşallah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem айтқанда cennette қалаған адамдардың болуының қатарында Allah бізді жазсын. Осындай қасиетті мекенге келуді әрбіріміздің тағдырымызға жазған екен Allah Тағала. Оған да алхамдулиллах, Аллаға сансыз мадақтарымыз болсын, мақтауларымыз болсын. Себебі біз де куәміз, осы жерде аңсап, армандап жүрген қанша адамның аяғы жетпей, осы жерге келе алмай жүрген адамдар бар, қаншама адамдар бар, дүниесі малы болса да осы жерге келе алмай жүрген. Әлбетте оларға Алла нәсіп етпей жатқан шығар. Иншааллах Алла Тағала оларға да нәсіп етсін деп тілейміз. Еліміздегі барша момын мұсылмандарға осы жерде көруді, осы жерге келіп қажылығын жасауды нәсіп етсін дейміз.